Жылдам хабарнама. Зейнеткерлер зейнетақысы көтеріледі. Сәлеметсіздер ме, достар. Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписка және де бір ғана лайк түймелерін басып, видеоны соңына дейін қараңыздар. 2025 жылға қарай зейнетақы қалай өседі? Еңбек және халықты әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова зейнетақы қалай өсуі мүмкін екенін айтты, деп хабарлайды massaget.kz тілшісі. 2023 жылға 1 қаңтарынан 2027 жылға дейінгі төменгі базалық зейнетақы мөлшері ең төменгі көрсеткіш деңгейі 54%-дан 70%-ға дейін, ең жоғарысы 100%-дан 120%-ға дейін жеткізілуі жоспарланып отыр, деп түсіндірді Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова. Сенатта әлеуметтік кодексінің тапсырмасы барысында. Оның айтуынша, оған дейін базалық зейнетақы мөлшері орта есеппен 51%-ға дейін көтеріледі. Бұл ретте базалық зейнетақы орташа мөлшерде жыл сайын шамасымен 13%-ға өседі және бұл шаралар 2 миллион зейнетақыға әсер етеді. Ұсынылған шаралар 2025 жылға дейін жинақ зейнетақысының орта есеппен 27%-ға артуына мүмкіндік береді. 3 жыл ішінде 139 мыңнан 138 мыңға дейін өседі, деді министр. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де жаңалықтарда алғашқылар қатарында біле отырыңыздар.